Ал тарихы терең Ембі мұнай газ компаниясының құрылғанына биыл 100 жыл. Мұнай өнеркәсібінің негізін қалаушы кәсіпорын өткен ғасырдың 20-шы жылдары Доссор және Махат кен орындарын игеруден бастау алады. Содан бері компания 190 миллион тоннаға жуық мұнай өндірді. Ембі мұнай газ компаниясының балансында қазір 46 кен орны бар. Олардың 32-сі игерілген. Биыл соңғы 7 айда 1,5 миллион тонна мұнай өндірілсе, былтыр бұл көрсеткіш 2,5 миллион тоннадан асқан. Соңғы 100 жылда атқарған жұмыстардың есебін берген өндірістің өкілдері қазір кәсіпорын 5000-ға жуық адамды жұмыспен қамтып отырғанын айтады. Запас 80 миллион дейтін болсақ, енді әлі біраз уақытқа бізде мұнай қоры бар. Одан басқа жаңа айтып өткендей 2-3 жаңадан месторождение кен орындарын іске қосуға жұмыстанып жатырмыз. Жақын арада біздің жұмысшылардың или тұрғындардың мазасызданатындай себеп жоқ. Компания еліміздің дамуы мен қайырымдылық шараларға белсенді атсалысып келеді. Мәселен, кәсіпорын соңғы 10 жылда Атырау облысының экономикасына 6 миллиард, әлеуметтік салаға 4 миллиард теңгеге жуық қаржылай көмек көрсеткен. 5 әлеуметтік нысан салып жатырмыз. Доссор кентінде, Махат кентінде, Аққыстау, сосын Мұқыр кентінде. Сонымен қатар Құлсары қаласында мүмкіндігі шектеулі балаларға коррекциялық орталық салынып жатыр. Сол нысандардың бәрі 1 миллиард 366 миллион теңгені құрайды. Жылдың аяғына дейін іске қосылады деп үміттеніп отырмыз. Ембі мұнай газ 2012 жылдан бастап 2021 жылға дейін ұлттық қорға, республикалық және жергілікті бюджетке 1 триллион 300 миллиард теңгеден аса қомақты қаржы аударды. Ал биыл 150 миллиард теңгеден аса салық төлеуді жоспарлап отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.